Барлықтарыңызға сәлем. Бүгінгі талқылайтын тақырып автономды жүйке жүйесі. Келесі видеода біз адренергиялық препараттар талқылайтын боламыз. Сол тақырыпты толықтай түсіну үшін автономды жүйке жүйесін бір қарап өтейік. Мидан шығатын жүйке талшықтары эфферентті жүйке жүйесі деп аталады, және эфферентті жүйке жүйесі соматикалық және автономды деп екіге жіктеледі. Соматикалық жүйе біздің еркімізге бағынады және қанқа бұлшықет терін нервтендіреді. Қозғалыс, сөйлеу және тағы басқа функцияларды басқарады. Автономды жүйке жүйесі біздің еркімізге бағынбайды және организмдегі барлық ішкі органдардағы тегіс салалы бұлшықет терін нервтендіреді және бездерді нервтендіреді. Негізгі функциялары сілекейдің ағуы, мысалы тамырдың тарылуы және басқа функцияларды басқарады. Мидан шыққан немесе жолынан шыққан автономды жүйке жүйесінің талшықтары преганглианды нейрон және постганглианды нейрон деп екіге жіктеледі. Сигнал мидан жолынан тарағаннан кейін преганглианды нейронның ұшына дейін келеді. Преганглианды нейронның ұшынан нейромедиатор бөлініп шығады. Нейромедиатор бөлініп шыққаннан кейін сигнал келесі нейронға беріледі, постганглианды нейронға. Постганглианды нейрон сигналды қабылдағаннан кейін сигнал нысана мүшеге жеткізіледі. Постганглиан нейронның ұшынан нейромедиатор бөлінеді, нысана мүшемен байланысып, өз әсерін көрсетеді. Негізгі нейромедиаторлар. Біріншісі ацетилхолин. Ол холинергиялық рецепторлармен байланысады. Және екі түрі бар. Никотиндік және мускариндік. Мускариндік рецепторлардың M1-ден M5-ке дейін түрлері бар. Және екінші нейромедиатор ол норадреналин. Бұл адренергиялық рецепторлармен байланысады. Екі түрі бар, негізгі альфа және бетта деген. Және альфаның альфа 1, альфа 2, ал беттаның бетта 1, бетта 2, бетта 3 деген түрлері бар. Екі жүйе, алдында айтқан симпатикалық жүйке жүйесі, ол қорқу, ашулану, стресс кезінде іске қосылады. Стресс, симпатика, стресс деп есептелетін болады. Немесе ағылшынша fight or flight. Келесі жүйе ол парасимпатикалық жүйке жүйесі. Ол адам демалған кезде және ұйықтағанда тамақ ішкен кезде іске қосылады. Немесе ағылшынша rest and digest. Симпатикалық жүйке жүйесінің нейромедиаторы норадреналин, парасимпатикалық жүйке жүйесінің нейромедиаторы ацетилхолин. Жаңа айтып өткендей, парасимпатикалық жүйке жүйесінде преганглиандық нейрондардан ацетилхолин бөлінеді. Ацетилхолин бөлініп никотиндік рецепторлармен байланысып, постганглиандық нейрондарға сигналды береді. Ал постганглиандық нейронда бізде ацетилхолин бөлінеді, және мускариндік рецепторлармен байланысып, өз әсерін көрсетеді. Ал симпатикалық жүйке жүйесінде преганглиандық нейрондарда ацетилхолин бөлінеді, ал постганглиандық нейрондарда бізде үш түрлі нейромедиатор бөлінеді. Мысалы, тер бездері симпатикалық жүйке жүйесімен басқарылады, бірақ тер бездеріне келетін постганглиандық нейрондарда бізде ацетилхолин бөлінеді және мускариндік рецепторлармен байланысады. Келесі ол норадреналин. Норадреналин постганглиандық нейрондардан бөлінеді және альфа және бета рецепторлармен байланысып өз әсерін көрсетеді және симпатикалық жүйке жүйесінің ең негізгі нейромедиаторы болып табылады. Одан бөлек постганглиандық нейрондарда симпатикалық жүйке жүйесінде дофамин бөлінеді. Дофамин бүйректерде орналасқан қан тамырларға барып, қан тамырларды кеңейтеді. Және бізде мынау парасимпатика және симпатика жүйесі автономды жүйе, бірақ одан бөлек соматикалық жүйке жүйесі бар. Біздің еркімізге бағынатын, қанқа бұлшықеттеріне баратын. Соматикалық жүйке жүйесінде бізде ганглия болмайды. Және соматикалық жүйке жүйесі бізде ацетилхолин бөледі. Никотиндік рецепторлармен байланысып, бұлшықеттерді жиырады. Енді анатомиясына тоқталып өтейік. Бірінші симпатикалық ганглиялар. Симпатикалық ганглиялар бізде паравертебральде орналасады. Ол паравертебральде деген сөз омыртқа жотасына жақын, соның қасында орналасады деген сөз. Және симпатикалық жүйке жүйесінің талшықтары T1-ден басталып, L2-де аяқталады. Соған байланысты жұлынның кеуде және бел бөлінен шығатына байланысты бұл жүйе тарако-люмбальды жүйе деп те аталады. Келесі парасимпатикалық талшықтар. Бұлар ми бағанасынан, бас сүйек нервтерінен шығады және сегіз көзден шығады. Біз барлығымыз білеміз, мидан бізден 12 жұп нерв шығады.
сол 12 жұп нервтің 4-еуінің құрамында парасимпатикалық талшықтар болады. Ол 1-3 нервтің құрамында болады. 3-ші нерв ол бізде окуламаториус, көз қозғалтқыш. Және 7-ші нервтің құрамында болады нервус фациалис, бет нервісі. Және 9-ші нервтің құрамында болады ол глоссофарингеус, тіл жұтқыншақ. Және 10-ші нервтің құрамында болады ол нервус вагус, кезбе нерв. Осы 4 нервтің құрамында ми бағанасын шығатын бізде мына жерде көрсетілген парасимпатикалық талшықтар болады. 3-ші нерв бізде көзге барады, парасимпатика талшықтары көзін қарашығын кішірейтеді. Және 7-ші және 9-ші нервтің парасимпатика талшықтары сілекей бездеріне барады, ал 10-ші нервтің парасимпатика талшықтары барлық ішкі органдарға барады. Және 8 көзден шығады, мына жерде көрсетілген 8 көзден. Осыған байланысты бұл жүйе краниосакральды жүйе деп аталады. Себебі ми бағанасынан шығады және 8 көзден шығады. Және симпатикалық жүйке жүйесімен салыстырған кезде бұл жерде ганглия нысана мүшелерге жақын орналасады. Мына жерде көрсетілген нысана мүшелерге жақын орналасады ганглилер. Сигналдың берілуі. Ганглиандық синапстарда сигнал қалай беріледі? Жаңа айтып өткен преганглиандық нейрон және постганглиандық нейрон. Преганглиандық нейрондарда нейромедиатор ол ацетилхолин. Ацетилхолин және постганглиандық нейрондарда мына жерде ганглийде бізде никотиндік рецепторлар болады. NG деген никотиндік ганглиондық рецепторлар. Ацетилхолин осы рецепторлармен байланысып сигналды постсинапстық немесе постганглиандық нейрондарға береді. Одан басқа никотиндік рецепторлар бізде қанқа бұлшық еттерінде кездеседі. Ол қанқа бұлшық еттерінде кездесетін никотин рецепторлар бізде NM деп аталады. Бұл сигнал келген кезде қанқа бұлшық еттеріне, қанқа бұлшық еттерін активтендіреді. Активация болса, бұлшық еттерінің фасцикуляциясы, фасцикуляция деген жиырылуы. Ал егер блок болатын болса, онда ол бұлшық еттердің параличнал салдануына алып келеді. Енді парасимпатикалық жүйке жүйесінде негізгі эффекторлы нейромедиатор ол бізде ацетилхолин. Және негізгі рецептор ол мускариндік рецепторлар. Мускариндік рецепторлардың жаңа алдыңғы слайдтарда айтып өткен 5 түрі болады, M1-ден M5-ке дейін. Енді M1 рецепторлары мида орналасады, орталық жүйке жүйесінде. M2 рецепторлары жүректе орналасады, және M3 рецепторлары көп деген басқа органдардың барлығында M3 рецепторлары болады. Ал M4 пен M5-тің клиникалық маңыздығы жоқ. Сигналдың берілуі симпатикалық жүйке жүйесінде қалай жүреді? Симпатикалық жүйке жүйесінде негізгі әсер ететін нейромедиатор ол норадреналин. Себебі норадреналин басқа екі нейромедиатор бар, ол ацетилхолин және дофамин. Бірақ негізгісі ол бізде норадреналин болып табылады. Норадреналин адренергиялық рецепторлармен байланысады. Адренергиялық рецепторлардың екі түрі бар, альфа және бета рецепторлар. Альфада альфа 1, альфа 2 және бетада бета 1, бета 2 және бета 3 деген түрлері бар. Бірақ ерекшеліктері симпатика жүйке жүйесінде бүйрек үсті бездерінде никотиндік рецепторлар орналасқан және тер бездерінде мускариндік рецепторлар орналасқан. Және осы екі рецепторлар ацетилхолин арқылы басқарылады. Бүйрек үсті безі симпатикалық жүйке жүйесі арқылы иннервацияланады. Нейромедиаторы ацетилхолин және рецепторы никотиндік рецептор, мына жерде көрсетілген никотиндік рецептордың нейрондық түрі NN рецептор. Және симпатикалық жүйке жүйесі белсенген кезде сигнал осы рецепторға келеді ацетилхолин арқылы. Келгеннен кейін осы рецептор белсеніп, бүйрек үсті безі қанға гормон бөледі. Гормондардың 80% адреналин болады және 20% норадреналин болады. Бөлінген гормондар симпатикалық жүйке жүйесінің реакциясын күшейтеді, симпатикалық реакцияны күшейтеді. Енді тер бездері симпатикалық жүйке жүйесі арқылы белсендіріледі. Нейромедиаторы ацетилхолин және рецепторы мускариндік M3 рецептор. Мына жерде көрсетілген тер бездері. Келесі нейромедиатор ол дофамин. Бұл симпатикалық жүйке жүйесінің кіші нейромедиаторы. Бүйрек қан тамырларына бөлінеді және қан тамырларды кеңейтеді. Дофамин тек қана төмен дозаларда қан тамырларды кеңейтеді, ал өте үлкен дозада дофамин қан тамырларды керісінше жиырады. Вот жоғарғы дозалар альфа-бета рецепторларды белсендіреді, соған байланысты
шокты емдеу үшін қолданылады. Сегіз салалы бұлшықеттер. Вегетативті жүйке жүйесінің негізгі нысанасы ол артериолалар, бронхиолалар, асқазан ішек жолдарындағы тегіс салалы бұлшықеттер. Симпатикалық жүйке жүйесі сол бұлшықеттерді жиырылталады немесе босаңсытады. Жиырылуы немесе босаңсуы ол тіндердің түріне байланысты. Мысалы, әртүрлі тіндерде әртүрлі рецепторлар орналасқан. Ал симпатикалық жүйке жүйесі кейбір рецепторлармен байланысып бұлшықеттерді босаңсытады. Ал кейбір рецепторлармен байланысып бұлшықеттерді жиырылтады. Норадреналиннің тегіс салалы бұлшықеттерге тікелей әсеріне байланысты. Мысалы, тегіс салалы бұлшықеттерде орналасқан альфа-1 рецепторлары. Ол тамырлы тегіс салалы бұлшықеттерде орналасады. Мына тамырлардың қабырғасында барлығымыз білеміз, тамыр үш қабаттан тұрады. Ол интима, медиа және адвентиция. Осы тамырдың ортаңғы қабаты медиада бізде бұлшықет болады. Тегіс салалы бұлшықет. Осы тегіс салалы бұлшықеттерде альфа-1 рецепторлары орналасқан. Альфа-1 рецепторлары норадреналинмен белсенген кезде бұлшықеттер тарылып, вазоконстрикцияны шақырады. Вазоконстрикцияны шақырғаннан кейін қан қысымы жоғарылайды. Және альфа-1 рецепторлары тердегі қан тамырларда орналасады, капиллярларда және асқазан ішек жолдарындағы қан тамырларда альфа-1 рецепторы орналасады. Келесі бета-2 рецепторлары. Бұл бета-2 рецепторлары белсенген кезде тегіс салалы бұлшықеттер босаңсиды. Тегіс салалы бұлшықеттердің релаксациясы болады. Бұл қайда орналасады? Бұл қанқа бұлшықеттерінде орналасады және бауырдың қан тамырларында орналасады. Симпатикалық жүйке жүйесі белсенген кезде қанқа бұлшықеттеріндегі тамырлар кеңейеді және бауырдағы қан тамырлар кеңейеді және қан ағымы жақсарады. Ал және бета-2 рецепторлары ол бізде өкпеде орналасқан. Өкпеде бронхтарда, бронхиолаларда симпатикалық жүйке жүйесі белсенген кезде бронхтар кеңейеді, бронходилатация болады. Келесі парасимпатикалық жүйке жүйесі де симпатикалық жүйке жүйесі секілді тегіс салалы бұлшықеттерді жиырылталады немесе босаңсыталады. Тегіс салалы бұлшықеттердің жиырылуы мысалы өкпеде М3 рецепторлары орналасқан. М3 рецепторлары белсенген кезде бронхтардың бұлшықеттері жиырылады және бронхоконстрикция болады. Және қуықта орналасқан, қуықта детрузоры бұлшықеттің жиырылуын шақырады. Және асылхалин, бұл эффект асылхалиннің рецепторлармен тікелей байланысуына байланысты. Парасимпатикалық тегіс салалы бұлшықеттердің релаксациясы асылхалиннің тікелей емес әсер арқылы іске асады. Мысалы, асылхалин азот оксидінің бөлінуін ынталандырады, ал азот оксиді өз кезегінде қан тамырларының қабырғасындағы бұлшықеттерді босаңсытады. Азот оксиді дегеніміз не? Мен сізге түсіндіріп өтейін. Мынау қан тамыр болатын болса, қан тамырдың ішінде бізде эндотелий жасушалар болады. Эндотелий жасушалары қанға азот оксидін бөледі. Азот оксиді бөлінген кезде азот оксиді қан тамырларының қабырғасындағы бұлшықеттермен байланысып, бұлшықеттерді босаңсытады. Бұлшықеттер босаңсығаннан кейін қан тамыр кеңейеді. Ал асылхалин болса, парасимпатикалық жүйке жүйесі іске қосылған кезде, белсенген кезде осы эндотелий жасушаларымен кеп байланысады асылхалин. Және эндотелий жасушаларынан азот оксидін бөлінуін ынталандырады. Азот оксиді бөлінгеннен кейін азот оксиді қан тамырды кеңейтеді, бұлшықеттерді босаңсытады. Және айттым, эндотелийден бөлінеді деп. Және азот оксиді эндотелийден басқа, асылхалиннен басқа басқа да заттармен белсенеді, мысалы, брадиканин және серотонин деген. Енді автономды жүйе негізінен барлық осы органдарға әсер етеді: тері, жүрек, өкпе, бүйрек, асқазан ішек жолдары, көз, сілекей бездері, қуық, жатыр, метаболизм және жыныстық функция. Бірінші орган ол тері. Барлығымыз білеміз, тері денедегі ең үлкен мүше. Симпатикалық жүйке жүйесімен басқарылады және теріге парасимпатикалық әсер жоқ. Симпатикалық жүйке жүйесі белсенген кезде терідегі қан тамырлар тарылады. Себебі терідегі тамырларда альфа-1 рецепторлары орналасқан. Симпатикалық жүйке жүйесі іске қосылған кезде альфа-1 рецепторлары белсеніп, тамырлардың қабырғасында бұлшықеттерді жиырылтады және қан тамырлар тарылады. Тарылатын себебі теріге аз қан келеді және өмірлік маңызды мүшелерге қан көп барады. Ми және жүрек секілді органдарға. Және сол себепті тері ұстаған кезде
салқын және суық болады. Басқа да себептері, басқа да әсерлері ол суық терінің шығуы. Мысалы, адам қатты қорққан кезде терден суық тер шығады. Және одан бөлек симпатикалық жүйке жүйесі адамның терісіндегі тіндерді тұрғызады. Теріде бізде арректор пили деген бұлшықеттер болады, сол түктерді басқаратын, сол бұлшықеттер жиырылып, адамның түктерін тұрғызады. Немесе орысша айтқан кезде мурашки по коже. Ыстық тер. Қан ағымы мен терінің бөлінуі жылуға да байланысты. Мысалы, дене температурасы жоғарылаған кезде оны гипоталамус сезеді. Гипоталамуста температураны сезетін арнайы орталық болады. Және денені салқындату үшін терідегі қан ағымын арттырады. Теріге көп қан келеді. Көп қан келетін болса, көп сұйықтық келеді. Сол келген сұйықтық тері арқылы сыртқа шығып, сосын температураны түсіреді. Кейбір адамдарда терінің шығуы қиын болуы мүмкін. Тер егер шықпайтын болса, тері қызарады, терінің температурасы артады. Ол көбінесе антихолинергиялық улану кезінде болады. Холиноблокаторлармен уланған кезде. Егер холиноблокаторлармен уланатын болса, онда мускариндік барлық рецепторлар блоктанады. Ал теріде біз білеміз, М3 рецепторлар орналасқан ацетилхолинмен белсенетін. Және қызылша сияқты қызарады адам. Енді терінің автономды иннервациясы кейбір клиникалық мысалдар. Мысалы, жүрек жеткіліксіздігі кезінде немесе қан кету кезінде симпатикалық жүйке жүйесі жаппай белсенеді. Егер симпатикалық жүйке жүйесі белсенетін болса, адамда суық тер болады. Сосын, сепсис кезінде симпатикалық жүйке жүйесі белсенеді. Қабыну әсерінен тамырлар кеңейеді, вазодилатация болады. Және инфекциядан кейін температура жоғарылайды. Соған байланысты тері жылы болады, тері ыстық болады. Енді өкпе. Өкпенің симпатикалық белсенуі. Егер симпатикалық белсенетін болса, онда бронходилатация болады. Бронхтардағы тегіс салалы бұлшықеттер босаңсиды. Бізде өкпенің бронхтарында, бронхиолаларда бета-2 рецепторлар орналасады. Және осы бета-2 рецепторлар адреналинге және норадреналинге сезімтал. Негізінен адреналинге сезімталдығы норадреналинге қарағанда жоғары болады. Енді парасимпатикалық белсену, бұл кезде бізде М3 рецепторлары, ацетилхолин М3 рецепторымен байланысқан кезде бізде бронхоконстрикция болады. Бұл шығыттер жиырылады, бронхтар тарылады. Енді клиникалық мысалдар, тыныс алудың қиындауы, ол көбінесе анафилаксия кезінде, астма кезінде байқалады. Біз бұл кезде қалай емдейміз? Симпатикалық жүйке жүйесін белсендіру арқылы емдейміз. Мысалы, альбутерол недегі өкпедегі бета-2 рецепторымен байланысып, оларды ынталандырады, бронхтарды кеңейтеді. Немесе адреналин анафилакс шок кезінде береміз. Дәл солай әсер етеді. Бета-2 рецепторымен әсері байланысып, бронхтарды кеңейтеді. Немесе ипотропий. Ипотропий брамиді астмаға арналған мускариндік антагонист. Бұл өкпедегі және бронхтардағы М3 рецепторларды блоктап, парасимпатикалық жүйке жүйесін блоктап, осы бронхтарды кеңейтеді. Және метахолин, ол мускариндік агонист, астманы диагностикалау үшін қолданылады және метахолиндік тест жасалады. Бұл кезде пациент осы препарат ингаляция жасайды, М3 рецепторлармен байланысып, бронхтарды тарылтады. Егер пациентте астмаға күдік болатын болса, онда ол пациентте тыныс алу қиындайды, цианоз болады және пациентте жаңағы әртүрлі астманың симптомдары байқалуы мүмкін. Жүрек автономды басқарылуы. Жүректің соғу жиілігі, мысалы, синатральды түйін басқарылады және кардиомиоциттердің жиырылу қабілеті, жиырылу күші және өткізгіш жылдамдығы. Осы үш функциясы жүректің автономды жүйе арқылы басқарылады. Және симпатикалық жүйке жүйесі бета-1 рецепторлар орналасқан жүректе, ал парасимпатикалық жүйке жүйесімен басқарылатын М2 рецепторлар орналасқан. М2 рецепторлары бізде кезбе нерв арқылы басқарылады. Кейбір клиникалық мысалдар, мысалы, инотроптар. Инотроптар дегеніміз жүректің жиырылу күшін күшейтетін препараттар. Оларға мысалы дабутамин жатады. Бұлардың барлығы бета-агонистер, бета-рецепторларды қоздыратын препараттар. Бұл препараттар әсер еткен кезде жүректің соғу жиілігін, жүректің кардиомиоциттердің жиырылғыштығын арттырады. Және
асқынған жүрек жеткіліксіздігі кезінде қолданылады. Бета-блокаторлар, бұлар инотроптарға қарама-қарсы әсер етеді. Мысалы, жүректің соғу жиілігін төмендетеді, жиырылу қабілетін төмендетеді. Қай кезде қолданамыз, ол гипертония немесе тахикардия. Келесі препарат ол атропин. Атропин жүректегі мускариндік рецепторлар блоктайды, М2 рецепторын блоктайды. Егер блоктанатын болса, жүректің соғу жиілігі артады, және жүрек тоқтап қалу кезінде алгоритмдерінде қолданылады. Бүйрек симпатикалық белсену бета-1 рецепторлар арқылы белсенеді. Егер бета-1 рецепторлар белсенетін болса, ренинның бөлінуі күшейеді. Сондай-ақ, бүйректе бізде альфа рецепторлар бар, және афферентті, эфферентті артериялаларды тарылтады симпатикалық жүйке жүйесі. Және натрийдің судың сыртқа шығарылуын шектейді. Қалай шектейді? Ол бізде фильтрацияны төмендетеді. GFR дегеніміз, ол немесе орысша SKF, скорость клубочковой фильтрации. Сонда судың фильтрациясын, плазманың фильтрациясын төмендетеді. Нәтижесі натрийдің судың ағзада ұсталуы жоғарылайды. Келесі асқазан ішек жолдары симпатикалық жүйке жүйесі арқылы іске қосылады. Мысалы, альфа рецепторлар орналасқан. Асқазан ішек жолдарын қан ағымын төмендетеді. Вазоконстрикцияны шақырады. Және транзитті, транзит дегеніміз тамақтың жылжуын, немесе асқазан ішектердің моторикасын, қозғалысын баяулатады. Және сфинктерлерді тарылтады. Және парасимпатикалық жүйке жүйесі керісінше асқазан ішек жолдарын қозғалғыштығын, перистальтикасын, моторикасын арттырады, бірақ сфинктерлерді босаңыстады. Антихолинергиялық препараттар, холиноблокаторлар, бұлар іш қатуға келеді, себебі парасимпатика жүйке жүйесін тежейді, моториканы тежейді. Мысалы, холинергиялық артық дозалану, ол диареяға келеді. Мысалы, органофосфаттар парасимпатика жүйке жүйесін белсендіреді, гиперактивациясы болады, және бұл моторикасын, ішектің моторикасын күшейтеді, диареяға келеді. Сілекей бездері, сілекейдің өндірісі симпатикалық жүйке жүйесі және парасимпатикалық жүйке жүйесі арқылы да күшейеді. Бірақ симпатикалық жүйке жүйесі қою сілекей бөледі, ал парасимпатикалық жүйке жүйесі сулы сілекей бөледі. Бірақ парасимпатикалық әсер өте басым, симпатикалық жүйке жүйесінің әсері бездерге өте төмен. Сілекей бездері тамақты иіскеген кезде, көрген кезде белсенеді. Және сілекей бездерінде бізде мускариндік М3 рецепторлар орналасқан. Және антихолинергиялық препараттар, холиноблокаторлар аузын құрғауына келеді, себебі бұлар осы сілекей бездерінен сілекейдің бөлінуін тежейді. Енді қан тамырлар, артериолалар, мысалы, тері, асқазан ішек жолдары, бүйрек тамырлары, бұлардың барлығында бізде альфа-1 рецепторлар орналасқан. Альфа-1 рецепторлар ынталанған кезде сол қан тамырлар тарылады. Және жүйелік тамырлық қарсыласу осы артериолалардың диаметріне байланысып келеді. Және веналар тарылған кезде жүрекке келетін қанның көлемі ұлғаяды, және веналар тоже альфа-1 рецепторлар арқылы ынталанады. Көзінің диаметрі. Симпатикалық жүйке жүйесі бізде альфа-1 рецепторлармен байланысып көздің қарашығын кеңейтеді, мидириаз болады. Парасимпатикалық жүйке жүйесі М3 рецепторлармен байланысып көздің қарашығын тарылтады, миоз шақырады. Және аккомодация, ол линзаның пішінінің өзгеруі. Мына жерде қарасаңыздар, линза жалпақ, мына жерде линза домалақ. Ол негізінен кірпікшелі бұлшықеттердің жиырылуына байланысты. Осы кірпікшелі бұлшықеттер парасимпатикалық жүйкемен басқарылады. Парасимпатикалық жүйке жүйесі іске қосылған кезде кірпікшелер жиырылады. Мына жерде мынау босаңсып тұр, ал мына жерде екіншісінде кірпікше жиырылады. Кірпікше жиырылған кезде мынау линзаны тегіс неден формадан домалақ формаға ауыстырады. Домалақ формаға ауысатын болса, пациентте жақыннан көру жақсарады. Ал симпатикалық жүйке жүйесі кезінде керісінше мынау кірпікшелі бұлшықеттер босаңсиды. Кірпікшелі бұлшықеттер босаңсайтын болса, мынау линза керісінше формасы домалақтан жалпаққа ауысады, және жалпаққа ауысатын болса, онда пациент, жаңағы адам алыстан көргіштігі жақсарады. Сонда симпатикалық жүйке жүйесі алыстан көргіштігі жақсартады.
парасимпатика жақыннан көруді жақсартады. Кейбір адамдарда осы бұлшықеттердің параличі болуы мүмкін, немесе спазм болуы мүмкін, дұрыс жиырылмайды. Оны біз спазм аккомодация дейміз. Жақыннан көру нашарлайды адамдарда. Және жалпы симпатика жүйке жүйесінің әсері жарық көбірек түседі, өйткені мына жерде бізде көздің қарашықтары кеңейеді және алыстан көру жақсарады. Енді көзге симпатика мен парасимпатика қалай әсер етеді? Жаңа айттық, симпатика кеңейтеді, парасимпатика тарылтады. Қалай тарылтады? Ол екі бұлшықетке байланысты. Мысалы, бізде көздің қарашығын айналасында мынадай домалақ бұлшықеттер бар. Домалақ сфинктер бұлшықеттер. Олар сфинктер пупилай немесе констриктор пупилай деп аталады. Олар бұлшықеттер тарылтады. Бұл жерде бізде M3 рецепторлар орналасқан. Парасимпатикалық жүйке жүйесі іске қосылған кезде осы рецепторлармен байланысып, мына бұлшықеттерді жиырады, жиырған кезде қарашық тарылады. Ал екінші симпатикалық жүйке жүйесі қарашықтарды кеңейтеді. Бізде мына жақта мынандай бұлшықеттер орналасқан шетінде. Ол бұлшықеттер бізде дилататор пупилай деп аталады, немесе радиальды бұлшықеттер. Симпатикалық жүйке жүйесі осы бұлшықеттерде орналасқан альфа-1 рецепторлармен байланысады. Альфа-1 рецепторын байланысқаннан кейін ол бұлшықеттер жиырылады, жиырылған кезде қарашық кеңейеді. Көз кейбір клиникалық мысалдар. Бірінші мысал ол глаукома. Глаукома дегеніміз көз ішілік қысымның артуы. Көз ішілік қысымды төмендету үшін біз қарашықты тарылту керекпіз. Мысалы, мускариндік агонистер парасимпатикалық жүйке жүйесін белсендіреді. Карбахол, пилокарпин деген препараттар ол көз ішілік қысымды төмендетеді. Немесе бета-блокаторлар тималол көз қарашығын тарылтады және көз ішілік қысымды төмендетеді. Және қарашықтың кеңеюі, мысалы кокаин симпатикалық жүйке жүйесін белсендіру арқылы қарашықты кеңейтеді. Немесе тропикамид деген препарат, ол антимускариндік препарат, немесе холинаблокатор парасимпатикалық жүйке жүйесін тежейді. Келесі орган ол жатыр. Жатырда бізде бета-2 рецепторлар бар және альфа рецепторлар бар. Бета-2 рецепторлар жатырдың тегіс салалы бұлшықеттерін босаңсуына келеді, релаксациясына. Мысалы, тербуталин деген препарат, ол егер жүкті әйелде мерзімнен бұрын толғақ басалса, мерзімнен бұрын босану болатын болса, осы препаратты жатыр бұлшықеттерін босаңсыту үшін береміз. Бұл бета-2 агонисті. Және альфа рецепторлары бұл босану кезінде жатырдың жиырылуы. Ал кейбір жүкті әйелдерде жатыр бұлшықеттері әлсіз болатын болса, немесе сұрағынан кейін өтіп кететін болса, сонда жатыр бұлшықеттерін жиырылту үшін біз осы препараттарды береміз. Немесе оларды вызывающий препараты дейді. Және қуық, келесі орган, үш бұлшықет зәр шығаруды басқарады. Бірінші бұлшықет ол детрузер бұлшықеті, мынау қуықтың қаптап тұрған бұлшықет, бұл жаңағы эластикалық созылатын бұлшықет, тартылған кезде созылады. Және бұл тегіс салалы бұлшықет, автономды жүйе арқылы басқарылады. Және ішкі уретральды сфинктер, бізде қуықта екі сфинктер болады. Біреуісі мына жерде болады, біреуісі одан төмен болады. Біреуісі ішкі, біреуісі сыртқы деп аталады. Ішкі сфинктер тегіс салалы бұлшықет, ол және автономды жүйе арқылы басқарылады. Сыртқы сфинктер ол біздің еркімізге бағынады. Ол соматикалық жүйке жүйесі арқылы басқарылады. Сонда үш бұлшықет үш жүйе арқылы басқарылады. Симпатикалық, парасимпатикалық және соматикалық жүйе арқылы. Қуықтың толу процесі кезінде қуық негізінен симпатикалық жүйесі арқылы басқарылады. Симпатикалық басқарылу басым болады. Симпатикалық жүйе детрузер бұлшықеттерін релаксациясына келеді, босаңсытады бета-3 рецепторлары арқылы. Және ішкі уретральды сфинктерді жиырылтады. Альфа-1 рецепторлар арқылы. Сыртқы уретральды сфинктердің жиырылуы ол біздің еркімізге байланысты. Қуық толғаннан кейін миға бізге сигнал барады, қуық толды деп. Содан кейін мидан бізге зәр шығару үшін парасимпатикалық сигнал келеді. Сонда зәр шығаратын кезде бізде парасимпатикалық сигнал басым болады. Бұл кезде детрузер бұлшықеттер жиырылады, М3 рецепторлары орналасқан және ішкі уретральды сфинктерлердің босаңсуы болады. М3 рецепторы орналасқан. Және сыртқы уретральды сфинктердің релаксациясы ол біздің еркімізге бағынады. Кейбір клиникалық мысалдар. Бірінші мысал ол
антихолинергиялық препараттар, немесе холиноблокаторлар. Бұл препараттар зәрдің шығаруын тежейді, себебі қуыққа келетін парасимпатикалық иннервацияны сигналдар тоқтатады. Соған байланысты зәрдің шығаруы тоқтайды. Әсіресе, бұл егде жастағы ер адамдарда байқалады. Және келесі препарат бұл оксибутинин. Бұл қуықтың шамадан тыс белсенділігін және зәр ұстамауды емдеу кезінде қолданылады. Қуықтың шамадан тыс белсенділігі дегеніміз ол, орысша айтқан кезде, гиперактивный мочевой пузырь. Адамның қуығы өте активті болады, және адам зәр ұстамайды. Күніне 10 рет, 15 рет, кішкентай ретке барады. Бұл кезде біз осы препаратты береміз. Бұл препарат антихолинергиялық препарат, немесе холиноблокатор. Және жана мәселелері іш қату, және құрғақ ауыз, және басқа. Метаболизм. Симпатикалық жүйке жүйесі глюкоза және липидтердің метаболизмін өзгертеді. Қанда глюкозаны жоғарылатады, бауырда гликогенолизді күшейтеді және глюконеогенезді күшейтеді. Және триглицеридтерді бос май қышқылдарына дейін айналдырады. Липолиз болады, май қышқылдарын ыдырауы. Сонда қанда глюкоза жоғарылайды және бос май қышқылдар жоғарылайды. Және май тінінің тікелей иннервациясы, май тіндерінде бізде бета-1, бета-2, бета-3 рецепторы орналасқан. Адреналин инсулинге қарсы гормон. Инсулиннің әсеріне қарсы тұрады. Соған байланысты адреналин инсулиннің бөлінуін тежейді. Ұйқы безінде бізде альфа-2 рецепторы орналасқан. Осы рецепторға әсер етіп, инсулиннің бөлінуін тежейді. Және бауырда гликоген синтезін төмендетеді және гликогеннің ыдырауын күшейтеді. Бауырдағы бета-2 рецепторлерге әсер етіп. Және май тінінде май қышқылдарының қорын төмендетеді. Майларды ыдырату арқылы. Ер адамның жыныс қызметі парасимпатикалық жүйке жүйесі іске қосылған кезде тегіс сала ұлбызшықеттен релаксациясы болады, және қан ағымы жоғарылайды, және бұл кавернозы дененің ісінуіне алып келеді. Және ол өз кезегінде эрекция шақырады. Ал симпатикалық жүйке жүйесі болатын болса, эукуляцияны шақырады және детумесценцияны шақырады. Детумесценция дегеніміз ол эрекцияның кері қайтуы. Суық температура. Температура суық болатын болса, онда симпатикалық жүйке жүйесін белсендіреді. Симпатикалық жүйке жүйесі қоңыр майлардағы бета-3 рецепторларын ынталандырады. Бізде организмде майлар екі топқа бөлінеді. Қоңыр майлар және ақ майлар деп. Негізінен көп кездесетін ол ақ майлар, бірақ өте аз мөлшерде қоңыр майлар кездеседі. Қоңыр майлардың ақ майлардан ерекшелігі олар жылы өндіруге қатысады, термогенезге қатысады. Сондай-ақ суық температура кезінде терідегі альфа-1 рецепторлар ынталанады және терідегі қан ағымының төмендету үшін, жылуды сақтау үшін қан тамырларды тарылтады, вазоконстрикция шақырады. Одан бөлек суық температура кезінде адам қалтырайды, дірілдейді. Бұлшықеттер тез-тез жиырылуына байланысты, бірақ бұл симпатикалық жүйке жүйесімен басқарылмайды, тікелей гипоталамуспен іске қосылады. Гипоталамус моторлы нейрондарды белсендіреді, бұлшықеттердің жиырылуын арттырады, соған байланысты бұлшықеттер тез-тез жиырылған кезде жылудың бөлінуі күшейеді. Осымен слайд аяқталды. Назарларыңызға рахмет.